Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бұт 5-тің 2-ші нұсқасын талдайық. Тосты 5-ші нұсқаның 2-ші бөлімі не? Бұл 14-ші септен басталады. Термодинамиканың бірінші заңының негізі дейді. Термодинамиканың бірінші заңы деген былай айтады ғой. Газға берілген жылу, оның ішке энергиясын арттыруға немесе өзгертуге және оның атқаратын газдың атқаратын жұмысына кетеді. То есть ол екіге бөлінеді. Қанша жылу берілді, оны пайдаланған ішке энергиясын арттыруға кеткен және газдың атқаратын жұмысының қосындысына тең болады. Бұл энергияның сақталу заңына байланысты, энергияның сақталу заңынан шығып тұр дегеніміз. Так. Электр сыйымдылығы 100 микрофарад астарларының арасындағы кернеуі 4 вольт болатын конденсатор электр энергиясы. Конденсатордың электр энергиясын, электр өрісінің энергиясы дейді. Конденсатордың электр өрісінің энергиясы ол СУ квадрат бөлінген 2 немесе КУ квадрат бөлінген 2 С деген болады. КУ квадрат бөлінген 2 Сады. Біз осыны біріншісімен шығарамыз, я? Біріншісімен шығарамыз. Ол қай кезде дегенде, жаңа сы дегеніміз немереге тең? 100 көбейтілген 10-ның минус 6 дәрежесі. У дегеніміз 4, 4-тің квадраты 16. Бөлеміз 2. Значит, бұдан шығады сонда бізде 8 көбейтілген 10-ның минус 4 дәрежесі дейді. Жоғылды. 8 көбейтілген 10-ның минус 4 дәрежесі жоғылды шығады. Бұл мына жерде формулаға назар аударып көрейік балалар. Е? Мысалы, С дегеніміз конденсатордың сыйымдылығы ғой. Сонда бір конденсатордың энергиясы бірде қарасаң ол сыйымдылыққа тура пропорционал екен. Ал енді бірде қарасаң конденсатордың энергиясы ол жаңағы сыйымдылыққа кері пропорционал екен. Сонда бұл қарама-қайшылық шығып тұр, иә. Көрдің бе? Мысалы, конденсатордың сыйымдылығын былай жазатын болсақ, мысалы, иә, формуласы бар ғой. Эпсилон эпсилон 0 S бөлінген D деген. Мұнда конденсатордың пластиналарының арасындағы диэлектрик өтімділікті, электр тұрақтысы, конденсатордың бір пластинасының ауданы, екі пластинаның арақашықтығы деген. Ну, давайте қарап көрейік, екі пластинаның арақашықтығын азайтатын болсақ, сыйымдылығы көбейеді. Сонда конденсатордың пластиналарының арасын, мысалы, екі есе азайттық десе, сыйымдылығы екі есе көбейеді. Вот бірінші жағдаймен алып қарасын болсаң, сыйымдылығы екі есе көбейсе, онда ол энергия екі есе көбейеді. Ал мына екінші жағдаймен алып қарасаң, сыйымдылығы екі есе көбейетін болса, энергиясы екі есе азаяды. Сонда қарама-қайшылық жағдай болып тұр ғой, балалар, иә. Бұны сонда қай кезде қай формуланы қолданады дегенде, былай қолданады, балалар. Вот бірінші жағдай, вот есепте де ашып береді. Мысалы, бірінші жағдай былай болады, мысалы. Тоқ көзіне қосуды тұрған деген, тоқ көзіне қосуды тұрған деген сөзін ары қарай жалғастыра береді. Тоқ көзіне қосу тұрған конденсатордың пластиналарының арасын екі есе алыстатсақ, энергиясы қалай өзгереді деген. Онда біз қайтеміз, тоқ көзіне қосуды тұрған дейтін боласақ, онда бізде У дегеніміз кернеу тұрақты ғой, өйткені, иә? Кернеу тұрақты. Олай болатын болса, ол кезде біз конденсатордың энергиясын табатын формула мынаны қолданамыз. СУ квадрат бөлінген 2 деп. Ал екінші жағдайда, мысалы, былай болса, зарядты алып,
zariyatta alıp tok gözünden ajıratılgan tok gözünden ajıratılgan degen ajıratılgan dostun arkaya getirdi ya ajıratılgan kondensatordun пластиналарынын ара качыктыгын осылай-осылай эстесек ол калай өзгөрөт энергиясы деген. Осы кезде жаңага биз формула кайсын колдонабыз. Ондо q квадрат бөлүнгөн 2 сыны колдонабыз. Бул кезде бизде жаңа q өзгөрмөйт. Бүткөн зарядты алдык, ток көзүнөн ажыратып алдык, тепер оган зарядды кошуп да бере алмайсың, азайтып да алмайсың. Заряд туруктуу болгон жагдайда. Мындай болгондо заряд туруктуу болот деген сөз э. Ал мынада болгондо кернеу тұрақты болған жағдайда. Бұл осында екі формула. Но біздің жағдайымыз қайсыған келіп тұр. От кернеу берілді, значит ол тоқ көзіне қосуды тұр деген сөз. Не, осылай қарай. Келесі 16-шы есеп, да? Uzunluğu 54.9 болатын математикалык маятниктин периодун тап дейт. Ол белгилүү формула го, ия. Математикалык маятниктин периодун табатын формула ол 2π туурасында L бөлүнгөн G деген. Бут осу менен табабыз жагы, ия. 2π'ин 6.28 туурасында L дегенбиз 4.9, аны G'ге бөлөсүң, 10'ға бөлөсүң да. 0.49, 0.49'dan neşe degen tüür çıkat 0.7. 6.28'de köbeytesin 0.7'min köbeysin. Bizde çıkadı neşe degen 4.39. Bunu çok şamamen 4.10'dan 4 sekund çıkadı eken. Ya periyot 4.10'dan 4 sekund çıkadı. Dıbıla çıkadı. Кесі 17-ші есеп. 17. Восток космос корабли бортында орнатылған хабарлағыш 20 мегагерц жиілікте жұмыс істеген. Ол шығаратын радио толқындардың ұзындығын тап және периодын тап деген, ия. Но вот мен жерде белгілеп тұр, мен радио толқын, вообще электромагнит толқын десе, ол жарық жылдамдығымен тарайды. Ия. Ол бір. Сондықтан оны жаңағы толқын ұзындығын тап десе, лямбда ол жылдамдығын көбейтесің периодқа ғой. Жылдамдығын периодқа көбейтесің. Немесе период пен жиілікке бір-біріне керіш емес, сондықтан сыны бөлесің жиілікке, ньюға бөлесің. Сонда орнына қояйық, 3 көбейтілген 10-ның 8 дәрежесі. Бөлесің ню дегеніміз 20, көбейтілген 10-ның 6 дәрежесі. Да? Сонда бұл неше болады? 15 метр шығады, ия. Так, енді жиілігін тапсақ, бұл жиілік. Жиілік дегеніміз ол периодқа керіш емес ғой. Значит, жиілік периодқа керіш ама. Біз енді осының периодын табу керек қой. То есть ол период жиілікке керіш ама бір бөлінген ню да. Бөлеміз сонда. Бір бөлінген 20 көбейтілген 10-ның 6 дәрежесі мега дегенде. Сонда бұл 0.10-5 көбейтілген 10-ның минус 7 дәрежесі секунд болады да. 0.5 соның минус 7 дәрежесі, немесе 5 көбейтілген 10-ның минус 8 дәрежесі секунд болады. Сонда жауабы бұнда не болады? Балалар жауабы бұл болады, я? Так, теперь 18-ші есеп.
Так, 18-нчи септе былай айтады, я балдар. Бізде телестанцияның әсер ету аймағы көкжиек жазықтығымен шектелу себебінде дейді. Бұл көкжиек жазықтығымен шектелу себебінде деген. Я? Бұл қысқа толқындар да тарайды, телевизиялық толқындар бұл қысқа толқынмен тарайды. Қысқа толқын. Мысал көкжиек дегеніміз не деген? Бұл жер былай қарай мынау жер, иә, бүйткен, иә. Мына жерде жаңағы станция бар енді. Не? Осы енді электромагнит толқын таратады ғой. Сонда ол таратқан кезде қайтеді? Вот. Қысқа толқын деген сөз, оның жиілігі көп деген сөз. Е, қысқа толқын. Толқын қысқа деген сөз, жиілігі көп деген сөз ғой. Өйткені лямбда тең болады С көбейтілген Т ғой. Немесе С көбейтілген Т, немесе С бөлінген Нью болады. Не? Бұдан жаңаға жиілігі көп болатын болса, жиілігі көп болатын болса, бұның жаңағы толқыны қысқа болады. Қысқа толқын. Қысқа толқын жиілігі көп деген. Не? Ол былай қарай кетеді міне. Мысалы, бүйтіп кететін толқын деген сөз ғой, былай қарай бүйтіне толқындар кетіп жатыр, бүйтіп эфирге тарап жатыр, иә. Вот бүйтіп, бүйтіп кетеді де бүйтіп міне. Вот сонда ең алысты жаңағы жерге тарату жинектесі осымен бітеді міне. А деген оның шегі. А сонда тарау шегі деген. Содан ары қарай. Мысалы, міне жердегі Б деген нүктеге ол бара алмайды. Б нүктесінде Б-ға электромагнит толқын бара алмайды, радио толқын бара алмайды. Иә. Сет. Так. Ал егер бот былай болса, сондықтан бұны қалай бот іске асырады дегенде, былай іске асырады. Мысалы, егер мына Б нүктеге жеткізем десе, онда былай істейді. Мысалы, мына жерде бір жаңағы жасанды спутник орнатады да, сол спутникке толқын барып түседі. Сосын кейін ол бүйтіп мысалы шағылады, иә. Сосын мына нүктеге осылай арқылы келеді. Әйтпесе тура бара алмайды. Ал толқын тура бару үшін қандай болу керек дегенде, ол жаңағы толқынның ұзындығы үлкен болу керек. Толқынның ұзындығы үлкен болу керек. Егер ол үлкен болатын болса, онда ол жерді айналып өтеді. Мысалы, бүйтіп тұрған жаңағы Б деген нүктеге, мысалы, мына жерде Б деген нүкте болса, мынауымыз біздің жаңағы А болды, иә. Мына жаңағы электромагнитті толқынды тарататын антенна былай болса, ол бүйтіп міне айналып өтеді, орағытып өтеді. Өйткені ол лямбда өте көп болатын болса, ол айналып өтеді. Айналып өтеді. То есть ол қандай болады? Ол дифракцияға ұшырайды деген. Егер лямбда көп болатын болса, дифракция арқылы, иә? Дифракция. Дифракция дегенді айтушы едік қой. Дифракция дегеніміз жолдағы бөгетті айналып өтуін дифракция деп атайды. Сонда дифракция арқылы ол мына нүктеге де келеді деген сөз. Иә? Сондықтан біз бұған не деп жауап береміз? Ультра қысқа толқында жұмыс жасайды, вот. Естественно, ультра қысқа толқында жұмыс жасайды ол. Сондықтан бұл толқындар жер бетін айналмайды жаңағы. Тура кете жер бетін айналмайды. Жер бетін айналмайды деген сөз ол дифракцияға ұшырамайды деген сөз. Сонда жауабы С болады. Иә. Ал егер мысалы дыбыс болса, дыбыс болса ол жетеді ғой, иә, мысалы. Өйткені дыбыстың лямбдасы өте жоғары ғой. Дыбыстың лямбдасы өте жоғары, иә. Сондықтан ол жаңағы айналып өтеді, дифракцияға ұшырайды деген сөз, егер дыбыс көзі қуатты болатын болса. Так, келесі 19, иә.
19. Рентген түтікшесі 50 киловольт кернеме жұмыс істейді. Сәуле шығарудың минимал толқын ұзындығы дейді. Сәуле шығарудың минимал толқын ұзындығы дейді. Bunu kalay da olurdu ya. Mo rentgen tutukçesi bana dayı 50 kilovolt kirneme cümüş yasaydı desi o lende ne koyacağım elektron dar atkılaydı so son gün onu tejigen gizdi çalpısı rengen sevliyesi degenimiz çıldamdıktağı elektronları tejigende misal menajerde elektronlar bitip elektronların ağına bitip ketip жатса былай қарай я электрондар бітті. Өте жылдамдағы электрондар кетип жататын болса, вот соның орнына биткен жаңағы пластинка мен металлический пластинка мен тежейтін болса, бітіп мынадардың бәрі бітіп барғаннан кейін, сосын кейін былай қарай жаңағы электромагниттік толқын шығарады. Осыны рентген сәулесі деп айтады. Рентген сәулесі де. Вот рентгендік түтікше дегеніміз осыған негізделіп істелінген ғой сонда. Рентген түтікшесі мынандай болт кернеме жұмыс жасайды десе, оның атқаратын жұмысы жаңа кернеу көбейтілген заряд қой, зарядтың орнына электрон зарядын қоямыз, иә. Бұл сонда оның немеге айналады? Ол жаңағы рентген сәулесі ол жаңа электромагнит толқын ғой, электромагниттік толқынның жаңағы энергиясына айналады, немесе бір фотонның энергиясына айналады. Планк формуласымен теңестіреміз. Но сонда бір протонның алатын энергиясы ол жаңағы рентген түтікшесінен шыққан энергия екеуі теңестіреміз де осыдан жаңа табамыз. Нені табамыз? Бізге бітеді толқын ұзындығын тап дейді, иә, толқын ұзындығын тап. У е h ню дегеніміз с бөлінген лямбда болады, иә, с бөлінген лямбда болады. Осыдан лямбданы табатын болсаң, ол h с бөлінген у е деп ашсы бөлінген у е. Осыдан орындарына қоямыз 6 63 оның минус 34 дәрежесі. С дегеніміз ол жарық жылдамдығы, 3 көбейтілген оның 8 дәрежесі. Кернеу бізде жаңа беріліп тұр 50 киловольт, 50 көбейтілген оның 3 дәрежесі. Электронның заряды 1.6 оның минус 19 дәрежесі болады, иә. Осыны есептейтін болсақ, жаңағы былай шығады 0.24 оның минус 10 дәрежесі, оның минус 10 дәрежесі метр, немесе ол тең болады. Так, 0.024 нанометр, нанометр. Оның минус 9 дәрежесі ол нанометр болады ғой. Вот енді осы есепті шығарған кезде балалар, иә, сен вообще оны теряешься. Вот рентген түтікшесі кернеу тут, причем тут кернеу, сәуле шығару, вообще вот қиын болады жағдай, иә. Оның бәрін түсініп, как эта штука работает деген бәрін есіңе түсіріп барып шығарам десең, ол өте көп уақыт алады, иә. Сондықтан жалпысы жаңағы енді жасырып жабар жоқ балалар, енді тапсырған кезде біз көбінде жаттап аламыз ғой, көбінде физиктер формула жаттау керек. Сондықтан сен қайтесің, вот былай істейсің міне. Вот рентген түтікшесі сәуле одарған назар аудармай ақ қой. Вот кернеу берілді десе сен у деп берілген жазып қоясың, сандық мән жазбайсың, у берілді. Сәуле шығарудың ұзындығын тап дейді, лямбдан тап деп тұр, иә. Вот жарық жылдамдығы берілген, планк тұрақтысы берілген, еще электронның заряды берілген. Енді осының ішіне сен бір формула құрастырасың. Мысалы, кернеу мен толқын ұзындығын көбейтіп іштеңе жаза алмайсың ғой сен, иә? Онда іштеңе жоқ, да? Біз енді білеміз электр тоғының жұмысы, немесе электр өрісінің жұмысы дегенде, от кернеуді зарядпен көбейтіп энергия болады дейді тұрмыз, иә? Вот тең. Енді мына жағында, вот мына жерде лямбд, вот аш тұрса ол планк тұрақтысы, ол обязательно ол планк тұрақтысын ол ньюмен көбейту керек. Ал ню дегеніміз с бөлінген лямбда. Сондықтан аш көбейтілген с бөлінген лямбда деп. Вот осы формуладан шығарып алып келдік, көрдің бе? Сонда мынаны механический
логика, механический логика мен, иә, әйтпесе теориялык логикалык, теорияга негиздеп эмес, просто не деп айтат, метод подгонки дейме, бул тоже разрешается вот. Но самое главное, результат дұрыс болса болды ғой сенің, иә. Это одно слабое место қазіргі НТ-нің, иә. Вот, келесі 20. Секунд ішінде автомобиль 400 метр жол жүріп өткенде жылдамдығы 3 есе артты. Егер автомобильдің қозғалысы бір қалыпты үдемелі болса, онда оның үдеуі дейді. Оның үдеуі қандай болады деген, иә? Оның үдеуі қандай болады дейді. 10 секундтың ішінде 400 метр жол жүріп өткенде жылдамдығы 3 есе арттырды дейді. Біз бұнда уақыт деген іштеңе жоқ, иә, уақыт жоқ кезде жалпысы үдеуі табатын формуланы біз былай табатымыз, иә. Үдеуді мысалы екі түрлі жолмен табуға. Біріншісі, үдеу тең болады. Соңғы жылдамдықтан азайтасың алғашқы жылдамдықты, соған кеткен уақытқа бөлесің де, бүйткен. Иә? Енді осымен қазір біз шығарып көрсек, бұнымен іштеңе шықпайды на берне, иә. Өткен табайды мен өткен жылдамдығы үшесі арттырып десе, B2 дегеніміз, онда бізде не болып тұр? B2 бізде тең болады 3B1 болып тұр, иә. Сонда B2-нің орнына қоямыз, 3B1-ді қоямыз да, азайтамыз B1, бөлесің тыға да. Сонда тең болады 2B1 бөлесің т. Немесе бұл 2B1 бөлесің т дегеніміз 10 секунд, иә. Но B1-ді біз пока білмейміз ғой, сонда, иә. B1-ді білмейміз, да? Так. Енді қалай істеуге болады? Енді былай істеуге болады міне. Вот S табатын бір формула бар. Я S табамыз. S тең болады бүйтіп айтады. B2-нің квадраты азайтылған B1-дің квадраты бөлінген 2A деген. Мынандай бір формула бар, иә. B2 дегеніміз бізде неше? B2 дегеніміз 3B1. Оның квадраты 9, B1-дің квадраты болады. Азайтылған B1-дің квадраты, да? Бөлесің 2A. Сонда бізде тең болады мына неше? 8 B1-дің квадраты, 4, 12 бөлесің 4 B1-дің квадраты. Бұл бізде немереге тең болады? S бізге 400 метрге тең болады, иә? 400 метрге тең. Осыдан біз B1-ді уже тауып алдық, иә? 110 квадраты, значит 10 метр секунд болады. Енді мынаған апарып қоямыз, сонда жаңа А тең болады 2 көбейтілген 10 бөлесің нешеге? 10-ға, да? 10-ға бөлесің, значит 2 метр секунд квадрат шығады ғой, сонда, иә. 2 әлде 4 шыға ма? Жерде бірдеме болмай қалды балалар, иә. B1 бізде неше шығу керек? B1 бізде шығады 20 шығады деп тұр ғой. Неге дейтеді? Мына жерде тұра. Мына жерде 2 қалып қапты ғой. 2-ні былай қарай 2000 көбейткен нөмірі 800 болады ғой. Не? 800 болады. Солай ма? 800 болады, сонда тұра. Мына жерде болып кетті мынау. Мынау 8, 4. Анау бізде 400 болатын. 4, 400. Что-то мен шықпай жатыр ғой. Мынаны қайта бір тексеріп көрейікші кәне балалар. S дегеніміз B2-нің квадраты ол 3B1. 9B1-дің квадраты азайтылған B1-дің квадраты бөлінген 2A болады, да? 2A қалып қапты ғой бізде ше, да? Мына жерде A қалып қап тұр, иә. А дегеніміз 2B1, 2B1 бөлінген 10 ғой. 2B1 бөлінген 10. Сонда мынау бізде неме шығады? Қазір көрейік.
жерінде 2a деген формула бар. Мына жерде 2a болады деген. Мен қайта жазып отырмын ғой бұны. Мынау 2a болады ғой. 2a болады. Міне, а-ның орнына 2 бөлінген 10 болды. Значит, мынау жаңағы үстінде 8 b1'ın kvadratı болады. Aslında мынау 4 b1 болады. 10 қайтып үстіне шығады, е. Сонда b1 мен b1 қысқарады да. 2 сонда 20 b1 деген шығады ғой деймін, е. 20 b1 шығады. 20 шығады ма? Жоқ әлде 2 дұрыс 20 b1 шығады, е. Бұл бізде 400-ге тең болады. 400-ге тең болады. Осыдан бізде b1 тең болады 20 метр секунд шығады екен ғой. 20 метр секунд шығады. Енді орнына қоямыз а-ны тау үшін, е. А тең болады 2 көбейтесің 20 бөлесің 10-ға да. Значит 40-тан қосың 4 метр секунд квадрат болады. Вот осылай болады дейсіз. Біз жаңа кіте шатласып кеттік, просто мына формуланы дұрыс жазбай шатласып кеттік, е. Вот осында келесі 21. Так, бит қатаңдықтар k және 2k бір-бірімен параллель қосылған екі серіппеге жүгілген. Жүктің массасы m. Тепе-теңдік күйде жүктің төмендеу ара қашықтығы серіппелер салмақсыздық дейді. Вот мына жағдайда қайтеді дегенде жіпке жаңағы ауырлық күш әсер етеді де төмен қарай оны тартады ғой mg деген. Но серпімділік күші де бізде жоғары қарай бағыттырады дейміз. Я дәл осыған тең эп серпімділік күші жоғары қарай бағыттырады. Сонда эп серпімділік күші ол тең болады mg-ға тең болады, я. Ал біз егер оны былай істесек, мына екі жаңаға серпе параллель қосу тұр ғой. Сондықтан оны біз мысалы бір жаңағы серпеге айналдырамыз. Мысалы мына жерде жаңағы mg төмен қарай бағытталған. Не, эп серпімділік күш деген былай қарай бағытталған деген сөз, е. Мынаның сондағы жаңағы екеуі параллель қосылғандағы k, ну, общий, k о деп байқшы, общий дейміз бе, е, толық. Егер екі кандидат, екі кат, ой, екі серпе параллель қосылатын болса, олардың қатаңдықтары тура қосылады. K қосылған 2k болады бүйткен. Сонда ол 3k-ға тең болады, е? 3k-ға тең болады. Ал мына жердегі серпімділік күші бізде ол Гук заңы бойынша бізден соны сұрап тұр ғой. Тепе-теңдік күйде жүктің төмендеу ара қашықтығы дейді. Мысалы, мына серпені жайы серпенің өзгене тұрса мына жерде, одан кейін жүктелгенде ол мына жерге келді ғой, мына жүктелгенде серпе былай қарай созылды. Вот x деп тұрған ара қашықтығы осы міне, е? Осын тап дейді бізге. Сонда Гук заңы бойынша біз қайтеміз жаңағы. Эп серпімділік күші ол жаңағы k мынаның қатаңдығы общий k мына болды ғой, k x болады, е. Ал серпімділік күшті біз жаңа немереге теңестірдік, оны mg-ға теңестірдік, е. mg k 0 дегеніміз немене болды? 3k болды, е. 3 k x болды. Осыдан енді x-ті табатын болсақ, mg бөлінген 3k болады, е? 3k болады. mg бөлінген 3k деген осы мынау болады дейміз. Но серіппелер жаңағы параллель болса тура қосылады, ал тізбектеліп тұрса, олардың кері шамаларының қосындысы жалпы қатаңдықтың кері шамасына тең болады. Ол өткізгіштегі кедергілерге кері болады дейміз. Барлық, е? Ананың параллелі ананың тізбектелгеніне, ананың тізбектелген ананың параллеліне ұқсас болады. Солай еске сақтауға болады, е?
22-нчи септи көрөйүк. Бүтөт бир калыптуу күчтүн асеринен 4 секунд ичинде дененин импульсунун өзгөрүшү 20 килограмм метр секундка тең болот. Бул күчтүн мааниси дейт. Мындай болот, эмне бар болот? Ия, күч импульсу дене импульсунун өзгөрүшүнө тең болот деген ушундай формула бар. Дене импульсунун өзгөрүшү ол немеси дельта но мса деген. Но масса өзгөрмөйт го, значит. Дельта мба жылдамдык го. Значит, ол жаңа масса көбөйтүлгөн дельта ба болот деген сөз го. Бизде мынанын өзү берилип тур го, осу мааниси берилип тур, э, дене импульсунун өзгөрүшү бизде 20га тең болуп тур. Энди ошону күч импульсуна теңештирсек, одон күчтү табатын болсок, күч тең болот да жаңага дельта пны бөлөсүң тыга го. Значит, 20-ны бөлөмүз 4-кө да. Значит, 5 ньютон болот деген сөз, э. Ба болот 5 ньютон. Келеси 23-чи эсеп. Жыйырма үчүнчү эсепти бүтөт. Ашык стакандан 20 тәүлүктө 200 грамм суу уланат дейт. Бир секундта ошол стакандан бууланган молекуланын санын табуу керек. Бир секундтагысы. Сондуктан биз кайтабыз. Биринчи былай иштейбиз. 20 тәүлүк дегенибиз, 20 тәүлүк дегенибиз биз жагы. Бул ар бир тәүлүк 24 сааттан. 24 сааттын ар кайсы 3600 секундтан, то есть осындай секунд ичинде осындай секунд ичинде 200 грамм жаңага суу бууланат экен. Энди 1 секундтун ичинде канча бууланат деген тауып алабыз го. 1 секундтун ичинде, ну, допустим, м деген бууланат деп эсептейик, э. Бизде 1 секундто ошол стакандан бууланатын молекуланын санын табуу керек бизге. Бизге м эмес, бизге м аркылуу биз жаңага энди табуу керек. Энди тап деп тур, э. Энди ошондон эмди табайык да. М тең болот бизде эмне болот энди? 200 бөлөмүз, ну, грамм чыгат го жооп. Мына бирөөлөрдүн көбөйтүндөрү бар жаңагы да. 20 ол пока тура бесин. 20 24 көбөйтөсүң 3600. Ошолордун баардыгын эсептейтин болсок, бизде м тең болот, мына да чыгат экен. 11.57 11.57 көбөйтүлгөн 10'нун минус 8 дәрежеси грамм суу буу бөлүнөт. Бирок бул энди 1 секундтагы бөлүнөтүн го, да? Энди молекула санын айландыруу үчүн кайтабыз дегенде, массанын мольдук массага катнашы ол тең болот молекула санын Авогадро санына бөлгөнгө тең болот. Аны биз билебиз жана зат мөлчөрүн тапканда ушундай табатыкбыз, да? Ошто молекуланын санын табатын болсоң, ол жанагы м көбөйтүлгөн на Авогадро санына бөлөсүң мольдук массасына бөлөмүз. Жанагы 1 секундта бөлүнөтүн массаны, то есть ол 11.57 көбөйтүлгөн 10'нун минус 8 дәрежесин Авогадро санына көбөйтөмүз. Ол 6 көбөйтүлгөн 10'нун 23 дәрежесин 6.2 көбөйтүлгөн 10'нун 23 дәрежесине. Ну, кээ бирөө 6.2 дейт, кээде 6 деп белгилей берет, одан келип кетер көп иштеңе жок балдар. Ну, энди суудун мольдук массасын биз билебиз го, ол бизде немене болот жанагы 18 көбөйтүлгөн 10'нун минус 3 дәрежеси болот, э. 10'нун минус 3 дәрежеси болот. Биз мына жерде жанагы неменен айландырдык бидме, да? Мына жерде биз граммды килограммга айналдырдык кой, 10'нун минус 3 дәрежесине көбөйттүк. Сондо мынандай килограмм чыгып турмун.
Так, була есептесек, сонда бізде n тең болады 3.9 10-ның 18 дәрежесі шығады екен. 3.9 10-ның 18 дәрежесі шығады. Вот осылай шығады екен. Сонда 1 секундта осындай көп молекула болады екен ғой. Иә. Көп емес, просто өте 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 көп деген сөз ғой балалар. Мына 24. Так, жылу машинасы қыздырғышының температурасын 10 градусқа көтерді дейді. Суытқыштың температурасын 10 градусқа төмендетті. Осының нәтижесінде машинаның пайдаласер коэффициенті қайтады деген сұрақ бар. Так. Пайдаласер коэффициенті табатын формула бар. Е, Т1 минус Т2 бөлесің Т1-ге дейді. Е? 1 дегеніміз қыздырғыш деген, 2 дегеніміз салқындатқыш дейді. Но мына үстіндегі ненің әрбір мүшелерін жеке-жеке бөлейік. Т1-ді Т1-ге бөлсең 1 шығады. Сосын кейін Т2-ні Т1-ге бөлеміз бүйтіп, иә. Енді бізде бітеді дейді. Вот қыздырғыштың температурасын 10 градусқа көтерді дейді. То есть бізде Т1-ді көтерді. Көбейтті. Суытқыштың температурасын 10 градусқа төмендетті дейді. То есть Т2-ні төмендетті. Енді міне біреу тұрған бөлшекті қарап көрейік. Бөлшектің астындағы сан көбейе берсе, үстіндегі сан алымы азая берсе, бұл вообще азая береді ғой сонда. Сонда мына Т2 бөлінген Т1 ол қайтеді, азая береді ғой. Өйткені үсті азайып жатса, асты көбейіп жатса, аз санды көп санға бөлсең азая береді деген сөз. Сонда бір деген саннан санды аз санды азайтсаң ол қайтеді, ол көбейеді ғой. Сондықтан қайтеді, сонда бұлардың бәрінен шығып келетіні пайдаласер коэффициенті қайтеді екен, артады екен ғой. Пайдаласер коэффициенті артады да болады деңіз. Келесісі. Жиырма бес. Дұрыс білмей жатқанын қарашы, иә балалар. Ары алып көрейікші сонда айтып екен. Мұны қай жерге орналастырам? Былай қарай орналастырайын ба? Мынау теперь нормально, да? Так. Бітеді, егер С1, С2, С3, С4 өзара тең болса, суретте көрсетілген конденсатор батареясының электр сиымдылығы. Жалпы батарея дегенде оқпаңдар балалар, үйдегі жылу беретін нәрсені ғана батарея дейді. Батарея деген нәрсе бір түрлі нәрсені әр түрлі жағдаймен қосу. Тізбектеп қосамысың, параллель қосамысың, әйтеуір барлығынан құрастырып бірдеме шығарасың ғой, бір общий сундук шығарасың, иә. Осыны батарея деп айтады. Сонда мында конденсаторлар тұр. Конденсатордың үшеуі параллель, біреуі оған тізбектеліп тұр. Жаңағы серіппе ұқсаған балалар, егер конденсаторлар параллель болатын болса, олардың жалпы сыйымдылығы табу үшін олар тура қосады. Сонда мынаның біреуі С-дан болатын болса, сонда бірінші үш конденсатордан пайда болған батареяның общий ол үш С болады. Үшеуін қоссаласың ғой. Ал одан кейін енді С-штрих пен мынау енді мына ұқсаған эквивалентті нәрсе шықты ғой биткен. Былай шықты деген сөз сонда С, С4, сосын кейін мына жерде С-штрих деген. Мынау С4, мынау С-штрих бар. Бұл екеуі жаңағы тізбектеліп тұрғандықтан бұның С общий, общий ол жаңағы былай болады. Үстінде көбейтіндісі болады. С4 көбейтілген С-штрих астында екеуінің қосындысы болады. С4 қосылған С-штрих.
S, каждый S'dan болса üstü S, көбейтілген S штрих бізде 3 S'ға тең ғой. Aslında S 4'ün S'ға тең, S штрих қосасын 3 S'ға тең. Sonda aslında 4 S üstünde 3 S kvadrat болады. 1 S кетеді, sonda 4'ten 3 S болады, немесе бұл 0,75 сы болады екен, 0,75 сы болады сонда. Бұл батареяның жалпы сыйымдылығы осындай болады. Осымен бұл нұсқаны талдауымыз бітті балалар, назарларыңа рахмет. Сау болыңдар.